Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз қаржылық жоспарлау. Жоспарға сәйкес 3 сұрақ талқыланады. Қаржылық жоспарлау бұл қаржылық механизмінің қосалқы жүйесі, саналы басқарудың аса маңызды элементтерінің бірі және әлеуметтік экономикалық жоспарлаудың құрамдас бөлігі. Мазмұнына тоқталатын болсақ, экономикалық субъектілердің ақшалай табыстары мен қорланымдарды жасау, бөлу, қайта бөлу, экономикалық үдеріспен оңтайландырудың күні бұрын анықталған мүмкіндік ретінде көрінеді және оның негізгі орталықтандырылған және орталықтандырылмаған ақшалай қорларды қалыптастыру мен пайдалану. Объектісі шаруашылық жүргізуші субъектілер мен мемлекеттік қаржылық қызметі. Ал қорытынды нәтижесі қаржылық жоспарлы және қаржыландырудың дара жоспарларынан бастап мемлекеттің жиынтық қаржы жоспарына дейінгі қаржы жоспарларын жасау болып табылады. Қаржылық жоспар кәсіпорын қызметінің өндірістік шаруашылық жоспарын аяқтайды. Өткені онда келесілер сипатталады. Қаржылық ресурстарды жоспарлауда өндірістік бағдарламаны жоспарлау, еңбек ақы қоры, мемлекеттік техникалық қамсыздандыру, құралдар мен көлік техникаларын ұстау және сонымен қатар жоспардың негізгі және көмексіз көрсеткіштерін анықтау міндетті түрінде өнімнің өзіндік құнын, пайданы, кірісті және рентабельдікті анықтаумен байланысты болу керек. Қаржылық жоспарды бекіту дегеніміз ол орта мерзімді қаржылық мүмкіндіктерді болжау, сонымен қатар ағымдық кірістер мен шығыстарды анықтау. Қаржылық жоспарлаудың нақты міндеттемелері қаржылық саясатпен айқындалады. Яғни, қаржылық ресурстардың қалыптастыру көздерін және олардың мөлшерін анықтау, орталықтандырылған және орталықтандырылмаған қорлар, ұлттық шаруашылықтың салалары және әкімшілік аумақтық бөлімшелер арасында қаражаттарды бөлудің оңтайлы үйлесімдерін белгілеу және ресурстарды пайдаланудың нақтылы бағыттарын анықтау мен қажетті резервтерін жасау. Болжам. Бұл арнайы ғылыми зерттелім негізінде болашақта қандай бір жай-күй туралы ықтималдық жорамалдау. Болжау қандай да бір құбылыс объектісі, үдеріс, дамудың нақтылы перспективалары туралы болжам әзірлеу. Жоспар іс-әрекеттерді немесе іс-шараларды жүзеге асырудың тәртібін, мезгілдерін және дәйектілігін анықтайтын тапсырмалардың бірыңғай мақсатына жетуге бағытталған өзара байланысты жүйе. Жоспарлау тегінде жоспарды әзірлеуде, оның орындалуын ұйымдастыруды және атқарылуын бақылауды қамтитын үдеріс. Қаржылық болжау мемлекеттің мүмкін болатын қаржы жағдайын алдын ала көре білу. Қаржы жоспарларының көрсеткіштерін негіздеу, ол дәлелдеу. Болжамдардың орташа мерзімі және ұзақ мерзімі болады. Орташа мерзімі бұл 5-10 жыл аралығында, ал ұзақ мерзімі 10 жылдан астам болған кезде. Қаржылық болжау әртүрлі әдістерді қолдануды қажет етеді. Солардың ішінде экономикалық модельдерді жасау, яғни экономикалық үдерісті анықтайтын факторларға қарай қаржы жоспарлары көрсеткіштерінің динамикасын бейнелеп көрсететін экономикалық модельдерді жасау. Екіншісі корреляциялық регрессиялық талдау. Үшіншісі тікелей сараптамалық бағалау әдісі. Қаржылық жоспарлаудың әдістемесі аса маңызды мына қағидаларға негізделген. Яғни орталықтандырылмаған тәсілдермен үйлесуі, бірлік, үздіксіздік. Қаржылық жоспарлау белгілі әдістердің көмегімен жүзеге асырылады. Олардың қатарына ең маңыздыларына мыналар жатады. Есеп-қисап талдамалық әдіс. Яғни онда мағынасы қаржылық көрсеткіштерді олардың динамикасын белгілеу негізінде анықтау болып табылады. Сараптамалық бағалау әдісі жоспарлау объектісінің жай-күйінің параметрлерін анықтау үшін аса білікті мамандардың, сарапшылардың тәжірибесін пайдалануды қажет етеді. Нормативтік әдіске
сәйкес жоспарлы қаржылық көрсеткіштер белгіленген нормалар мен нормативтердің негізінде есептеп шығарылады. Баланстық әдіс шығындарды, оларды жабу көздері мен үйлесімділігін, қаржы жоспарларының барлық бөлімдерінің сонымен бірге өндірістік және қаржылық көрсеткіштердің өзара үйлесуін қарастырады. Бағдарламалық мақсатты әдісте әр түрлі деңгейлерде жалпы ұлттық, салалық, бастапқы деңгейлерде жүзеге асырылатын ғылыми техникалық бағдарламалар негізіндегі қаржылық болжау әдістерінің бірі ретінде нарық жағдайларын дамып отыруын қарастырады. Экономикалық материалдық әдістер экономикалық есептеу машиналарды пайдалана отырып, есеп қисаптарды көп нұсқалықтағы жағдайлардың ең жақсы шешімдеріне таңдау үшін қолданылады. Назарларыңызға рахмет.